Жамбыл облысында 25 білім нысанының құрылысы жүріп жатыр. 14-ті жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Солардың бірі білім күнінде ашылды. Жамбыл ауданы Шоқай ауылындағы білім ошағы 150 орынға шақталған. Бүгін Шоқай ауылының тұрғындары мен оқушыларына ерекше күн. Ауылда жаңа мектеп қолданысқа берілді. Бұған дейін балалар 1966 жылы салынған шағын мектепте оқитын. 80 орындық ғимаратта 200 бала оқуға мәжбүр болды. Енді міне жаңа оқу жылында оқушылар жаңа мектепке кірді. 14 пән кабинеттерімен жабдықталған, сонымен қоса 2 лингафонды кабинет, 2 шеберханамыз бар, ұлдар қыздар болып бөлінетін актовый зал, спорт зал, асханамен жабдықталған. Оқу ордасында балалар ұлттық ойынмен айналыса алады. Сонымен қоса үзілісте шахмат ойнап, коворкинг алаңдарында демалуға мүмкіндік жасалған. Балалардың қуанышында шек жоқ. Велосипедпен келіп көріп жүрген балаларды өз көзіммен көрдім. Өйткені шыдай алмай мен де келіп кіріп көрдім. Бізде сол мектепке сай оқушылар да қаланың мектептерінің оқушылары секілді мықты білім алып, өзімізді көрсетеміз. Жаңашылған білім ордасына облыс әкімдігі тарапынан 10 ноутбук сыйға тартылды. Жалпы аймақта биыл 25 білім нысанының құрылысы жүріп жатыр. Оған қоса келер жылдары жайлы мектептер де салынбақ. 12 жайлы мектептің құрылысын жүргізуге шешім қабылданған. Оның 7-і биыл басталады. 17 мектептің 4,5 миллиард теңгеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл аймақтағы 446 мектепке 251 мыңнан аса оқушы барды. Оның 22 мыңы бірінші сыныпқа аяқ басқан бүлдіршіндер. Айта кетерлігі, биылдан бастап бірінші 4-ші сынып оқушылары толыққанды ыстық тамақпен қамтылады. Оған облыстық бюджеттен 2,5 миллиард теңге бөлінді. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, хабар 24.